Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Пеште пісетін осындай бір ерекше тағамның түрін жасап көрген едім. Сіздерге де ұсынуды жөн көрдім. Бізге керегі майонез және чесногымызды 1-2 бас үккіштен өткізіп алып, майонезімізге қосып, 1-2 қасық су қосып араластырып қоятын боламыз. Майонезді қаймақпен алмастырсаңыздар да болады. Одан кейін бізге 1-2 сантиметрлік осылай домалақ етіп туралған капусталарымыз керек болады. Неше адамсыздар, сонша адамға шақтап, осылай домалақтап турап аласыздар да пешіміздің табасын алып, осылай капустамызды тізіп шығатын боламыз. Шашылып кетпейді, уайымдамаңыздар. Үстіне жаңағы дайындап қойған соусымызды біркелкі етіп жағып шығатын боламыз. Өте дәмді болып, чесногымыз сондай бір дәм беріп, қытырлап, ерекше дәмде шығатын болады капустамыз. Одан кейін үстіне жапырақша етіп туралған тауығымыздың етін де тізіп қоятын боламыз видеодағыдай. Егер тауықтың етін қаламасаңыздар, кәдімгі үйдегі фаршпен жасай берсеңіздер де өте дәмді болып шығады екен. Мінекей видеодағыдай осылай тізіп шығасыздар да үстіне татымына қарай тұздарыңызды сеуіп шығасыздар. Немесе алдын ала тұзға салып мариновать етіп қойсаңыздар болады тауықтың етін. Одан кейін қызанағымызды да домалақ етіп турап аламыз да тауығымыздың үстіне осылай қойып шығатын боламыз. 180 градуста 20 минутқа пісіріп аламыз. 20 минуттан кейін алып, үккіштен өткізілген сырымызды сеуіп бетіне осылай тағы да 20 минутқа қойып қоясыздар. Сонда 40 минутта осы тағам пісіп шығатын болады. Өте дәмді, жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет.